Кеше яхшы болсын, барлық қараушылар. Бүгін бізім студияда қонақта белгілі Ноғай әлім, Ноғай тілдің тергеушісі Имау Иманязайч Каракаев. Имау Иманязайч, бұл ел бізде республикада орыс тілдің еміллет тілдерінің елі деп белгіленген. Ем соныман байланыста бізім Қарашешекеш телерадиокомпаниясының Ноғай бөлігі де, елбетті басқа бөліклерді сосы мәнелі сұрауға мәселеге икон ес бермей шалсамыз, ем бізім әлімлердің тіл бөтінде тіл тергеушілердің, язушылардың, әдәбиет тергеушілердің қатынасуын елбетті сағынамыз, ем олар қатынасарлар деп сенеміз. Бірінші болып сосы мәселемен, сосы мәнемен бізім студия қонаққа сіз келгесіз. Ем сосы геологысының бек икон мәнесі бар. Не десі, ол тура Ноғай тілмен үйтіпті байланысы болмаса да, айқасуда, ем кеңесуде көрсетек сосы әдемнің Ноғай ілмісіне, Ноғай тілге қайды икон үлісін қосқан. Бізім сөз бүгін айтулы Ноғай тарихшы, Ноғай тарихының ілміде негізін салушы Биарслан Качикаев ақынды. Міне тектің өңілерде февраль айдың 9-ына ол 86 ясына шықпа керек еді. Былтыр 85 жылдық мерекесі болған. Ем соңынан байланысты бізім, міне бүгінгі бізім яс несіл, бұл әдемнің ақында есткенлері, білгенлері аз деп ойланамын, не десе, заман кетеді. Ізлегенлер табадылар, ама ізлемегенлер білмейділер. Ем сосы, бізім несілдер, елбетті, бұл әдемнің Ноғай ілмеге қайда икон үлісін қосқанын бегару біледілер, аңлайдылар, сыйлайдылар. Ем солсы сыйды берген әдемлерінің бірісі сіз, не десе, сіз оның ақында бірнеше мақалада язғасыз. Ем бұл әдем қайда икон мәнеде тұтқаны бізім халқтың ілмісінде де бегару білесіз. Соның үшін міне бүгінгі бізім хабарласуымызда Биарслан Качикаев кім болған, қайдай әдем болған, ем не зат еткен өзінің Ноғай халқы үшін? Кеш жақсы болсын, бағалы телерадио қарашылар. Ақиқатылай да біздің атайлардан сөз қалған. Өлісін сыйлаған дейді, тірісі бай болады дейді. Тағы да бір сөз бар, біз матайлардан алған ол, көзден тайса, көңілден таяды дейді. Соғыры екі тақпақты біздің яшауға бек келісі, әдемлердің яшауына бек келісі. Соғыры біз өлген әдемнің ақында, егер ол бір мәнесіз яшаған болса, біз оның ақында сондықты ұмытып қоямыз. Ама бір заманда да біз мұтпаға керек тұрмыз, өлген әдемдердің ақында, әдемді оларды есте сақламаға керек боламыз. Сондайлардың бірісі, менің аңлауымша, Биарслан Бәлбекович Качикаев болады. Неге, не десе, ол өзі, Фарида, сен де айтып кеттің, ол икон біздің тарихшы, тарих ілмілерінің докторы, профессор, күнтуар халқыларының тарихын тергеуші, ему соны сөйті бол белгілі. Бізім Россияда да, Қазақстанда да оның құлықлары кең белгілі. Соғыры оның мерекесі бұлтыр өзбай керек, өкінішке біз өзіміздің белгілі әдемлеріміздің ақында оқында секінде бір язамыз, язбаса ол ұмытылып қалады. Биарслан Бәлбекович Качикаев 1929 жыл февральдің 9-ында Қаратөбе ауылында Ашқұлақ районында туған. Бек икон балалы әйел болған. Ем оны өзінің айтысына көрді. Атасы оның Бәлбек бек белгілі адам болған ауылда да, ем еште районда да болар. Не десе, сол заманларда ол совет власының құрушыларының бірісі болып саналған онда.
Ярсан Балекович, Эльбиты, Яшау, Балалгы, Ашлыкка, Харсы келген. Оның соң ол, яс болан, қабға басланған заманда. Ем, қабға басланған заманда ол тракторист, не болып, сонда өзінің құлығын басылаған. Кенемнің өзінде де ол өзінің мектепті оқығанын бір заманда да ұмытпаған. Вот, и мектепті оқыған, ем, со оқуды бардырған. 46-шы жылда ол өзінің ауылына барып, ФЗО-ға оқыма түседі, Грозныйға. Грозныйға оқыма түседі. Ем сонда, онысын ол ФЗО-ды оқып тарып, Теректі мектеп ауылына келіп, сонда қолық етіп басылайды. Ну, көбі онда қолық етіп, ол Камсымолда қолық еткен. Ем сонда соң әскерге алынады. Әскерге алынғанда соң ол 50-ші жылда әскерге алынғанда осы Қазақстанға сөзі болды деймін. Ем сол Қазақстанда сонда қызмет қылып, сонда соң ол қызметтен соң оқуын бардырады, Қазақстан Алматыда университетіне түседі. Ем сонда тарих факультетіне түсіп, сонда соны құтылып, оны соң ол көп еллар милиция органларында қолға етеді. Кенемнің өзінде де міне оның туған халқының тарихын мен қызықсыну оны сол Қазақстан университетінің аспирантурасына келеді. Ем ол онды аспирантурада оқып, еште академик Зимановтың қолында ол оқиды. Ем 69-шы жылда ол міне өзінің кандидатлық диссертациясын яқылайды. Міне оның кандидатлық диссертациясы міне классовая структура на Гасковщице 19-м начале 20 века деп аталып, Алматыда 69-шы жыл ол шығады. Вот, оны соң 73-шы жылда ол біздің Қарашешеркес жерінде міне мынаудай кітапты шығарады. Міне Качикаев социально-экономическое и политическое развитие Ногайского общества деп. Міне ол мында очень баспаланған. Бүгін бұл кітаптың ақында айтпай болайық, мен өзім тарихшы болмасам да, ама ол менің былай айтқанда стол үстіндегі кітабым болды, құлық еткен заманда. Ең міне оны соңда ол көп міне мынау оның докторский диссертациясы «Ногайско-русские отношения 15-17 веках» деп. Өкінішке ескірген, міне қолданудан көп зат етілген де, оның заты да тайған, соға көре. Вот сосындай құлықларды ой жазған. 88-ші жыл, міне мынау құлық, 88-ші жылда ол бүгінгі кітапты шығарады. 90-ші жылда Ростовта, Дондағы Ростовта, ол өзінің докторлық диссертациясын яқылайды. И оны соң айтпай керек, оның өмірі құры екі ермен байланысылы көбінші. Біздің Керу Кавказ, еді Сырт Кавказ, ем Қазақстан. Вот. Кандидатлық диссертациясын яқылап келіп, яқылағанда соң ол біраз заман, ол бір 10 жыл ешті мен біліп, 10 жыл ол Ставрополь-да, Ставропольский пединститутта, историко-филологический факультетте құлық етеді. Ем онда кафедрына, о заманларда кафедра научного коммунизма, осы кафедрада ол құлық еткен. 80-ші жылларда түрлі себептері бөрі ол кеткен, тағы да қайтып Қазақстанға, Қарағандыға. Қарағандыда да ол медицинский институтқа түскен, ем сонда да әлбетте общественный ілімдердің кафедралары бар да, сонда ол қолдау еткен. Вот міне айтатағаным не еді, ол міне өзінің оның құлықлары белгілі болған әлімдерге, бөтенді тарихшылерге, міне Чершеев деп болған доктор исторических наук айтпаға Ставропольден, ол мынау книга шыққан заманда ол оның құлық ақында үйкен баға беріп, мәнелігін оны көрсетіп, рецензия жазған. Солай оның құлығы ақында жазған, міне, Румынияда әлде яшайтан болар ешті, Енвер Мамут. Оның рецензиясы, міне, біздің Лен Жолы газетасында бір заманларда баспаланған есімде болса да білмеймін, но баспаланған еді. Мен сарайым, міне, біздің
Кашкаевты, Биясын Балбековичты, мен санаймын біздің тарихымыздың атасы деп. Кенеде оның, оға дейінде біздің нұғаларын ішінден тарихке бағыслап құлдықлар язылған. Сөз үшін міне Ашым ағай бізге айтады, міне Таварих Ноғай, яды Тарихи Ноғай деп, кітаптар әлді 14-ші өмірден алып зат етілген деп. Осы міне 20-ші өмірдің басында Аштархан Ноғайы, біздің белгілі ямағат, дін әрекетші Абдурахман Исмаил Шумиров, о да екі туынғы мұлай айтқанды Ноғайларын тарих ақында языған деп білдірулер бар. Но болғанмын, ол өзі Сталинше репрессияға болған заманда 30 жылларда НКВД ол оқу жазбаларды алып, алған, оның ақында түбі тасымы жоқ болған ол. Соғы көрі, шынты міне, Ноғайлардың тарихын көп адамдар қараған, милетлер көрін, сау болсындар бізді қараған үшін, ама Ноғайлардың ішінен шынты асыл Ноғай болып, Ноғай болып, бірінші болып мен біліп, тек міне бұл Биясын Балбекович болған. Міне сөйлі, Биясын Балбековичтің соңынан келген біздің тарихшілерге, айтпаға Ярлыгапов болсын, Даниал Кедірниязов болсын, Қайдан Гимбатова болсын, Үшінбаев болсын, Ялболғанов болсын, ем сонды басқа елдасылары, Кашкаевтен соң өзі еңгіл недесі ел көрсетілген, ем осы елмін олар барадылар. Яңы архивлер, яңы білдірулерді архивлерден танып, олар оның ұзатымын. Міне Заида Зинеева, о да тарихшы, о да айтады, міне мен не шақлы тарихи архивлерді олтырған заманда, ардайымды, осы мен алған документлерді, менің алдын Качкаев қарап кеткен екен деп. Шанда білдірулер бар. Сол сейірі соға қалады. Маменіңіз, мұны айттыңыз, бек көп оқылған бұл кітаплер. Ама мұны сіз шынтысымында сіз тіл тергеушісі, тарихке. Елбетті қатынасаз, ама сіздің тура әлімі тергеуіңіз тілмен байланысылы. Мұны оның құлығынан өзіне сіз не заттап қасыз? Мен оның құлықларына таянып әзгамын өзім. Кандидатлық диссертациямды. Айтпаға менде ескерген сөздер, Ноғай тілінде, ем соның үшін ескерген сөздерге біз кіргістеміз историзмлер мен архаизмлер. Мені қақырас историзмлер, сауылы историзмдер Ноғай тілі мен байланысылы, ол Качкаевтің құлықларында, ем басқа тарихшылардың құлықларында. Би, Кейқуат, Нұрадин, Мұрза, Тайбуға, Міне бұл терминлер титулдар Ноғай тілінде, Ноғайлардың ордасында болған титулдар, бәрісі де бұл құлықта олар көрсетілер. Тіл яғынан, мен оны шалыстым бұл терминлерді айтпаға тіл яғынан қарама. Сөз үшін Кейқуат деген езат екен, Тайбуға деген езат екен, Би деген сөзді қайтып қарайдылар. Сонда басқа затыларды алып қарағанда сөздің этимологиясы бір қиын. Оны айтпаға, мұрза деген сөзді айтпаға біз екі сөзден түзілген деп саналады. Екі перс тілінден келген мұрза заде деп. Мұрза заде деген, мұрза болып қалады. Бізде ескерген сөз заде, әлгеденде біздің Ноғай тілінде бар ол сөз. Сонда сөздер бек көп Качкаевті. Оны соң қайсы Ноғай тілін тергеуші, мен өзім ендеген Ноғай тілін тергеп, тек құры әлігі заманын тергемеймін мен оны. Мен бұрынғы заманында тергемеге шалсам. Ноғай тілінің тарихын язбаға сөйл бек қиын. Қиын не десе біздің халқымыз түрк дүниясында түрк дүниясының қазанын алып қараған заманда еңді ортасында болған, өзегі болған. Ебот оны соң ол қайнай-қайнай борқылдап шығып кеткенде бәр түрк мүлдетлер әлі бар. Біздің ой халқымыз жоққа есіп. Емсі ол көрі көп сөздер, ол бәрсізді қазақ тілі болсын, қарақалпақ тілі болсын, ол еңді біздің тілге бек жоқ. Менің қарауым, менің ойлауымша 90% болса,
Ол біздің сөз байлығымыз оларда бар, олардың сөз байлығы бізде бар. Татарлар мен бек, оқа басқа милетлер мен жоқ сол көре, бек көп сөздер бізде міне бұл качкаевтың затларында міне ерді. Міне история горских кочевых народов Северного Кавказа деп, мұнда оның екі мақаласы баспаланды. Екі мақаласын баспаланды, міне қарияңыз міне качкаев, Валиханов о древненогайской народности бір мақаласы, Ногайская юрта, его убранство, екінші мақала. Мында саға, ноғайлардың термедің ақында, да? Егердің біз термеді кибиткада алып қарап, мында кибиткадың ақында саулы, ол кибиткадың саулы алатлары, үшітісі саулайында ол тарих яғынан қарағы. Бізге қарама керек болады, оны бәрінде тіл яғынан қалай ол зажеткенде. Бір кесек сөздер бар, әлемет сөздерді ол бір-бірді қолынады. Біз оны, мен сөз үшін оларды бір язу естелігінде, яда халқын арасында, яда фольклор шығармаларында қарап, мен оларды көрген жоқ. Мен сөз үшін дебіл деген сөз. Дебіл деген сөзді, ода термедің бір алаты, оны тек құры качекайып ескереді. Қайдан олаған оны? Мен сөз үшін оны айтпаға қиналам. Ол сол көре, қайсы тармақты, Ноғай халқының қайсы тармағын алып қарасақ, тіл яғынан тергесек те, ершілік болсын, балықшылық болсын, ұсталық болсын. Қайдан білейм, басқа киіз, не ету, ол бәрісі де құлықлар, термелер бар, качекаевтың құлықлары. Әші имамыз үшін айтамыз өлі әдемді бөтенді, сондай әдемді халққа, сондай өлі қосқан әдемді сыйлама керек біз. Міні бүгінгі заманда бізім яз өспір со әдемнің атын мұтпай, оның құлықларынан пайдаланып, оның үлімі табынышыларына таянар үшін бұл кітаплырды міні көп заманлар артта шыққанар. Оларды сөйлігі күнді таппады бек қиын. Міні бүгінгі заманда оның со атын естелікке қалдырар үшін не зат етпе керек? Маға көре, бізде шүкір Аллаға бар, спонсорлар бар, егітлеріміз де бар, ақшалы да, айтайық, боқшалы да егітлер бар, олар бар олар да. Олардың халқына етек қолы пайдасы, міне сосында кітаплерді, міне сосында кітаплерді қайтарадан шығармаға. Едесе, сен дұрыс айтасың, 30 жыл кетті, 40 жыл кетті, оларды таппа қиын. Енді тағы да мен бір затты айтқым келеді. Міне, Яслан Балибекович Качекаевқа менің де бір айыбым бар. Вот, айыбым бар. Оны мен жазғанмын мақалаларда, мында да айтқым келеді. Неге, не десе, әлімнің, әрбір әлім өзі жазған заманда маған көрі біраз сақ болып, қаранып жазбай керек. Ол өзінің халқына зарар келтірмесінде, келтірмесінде. Осы көрі, міне бүйірді, Бейарслан Балбекович өкінішкі бір яңыз еберген. Міне, Русско-Ногайское отношениеде 22-ші бетте, 22-ші бетте, міне, Ноғай халқының тарихлік қағытлары ақында. Документтер ақында айтқанда, ол айтады бұлай. Дошедшие до нас грамоты 16-18 веков Мурз и Биев обозначены как грамоты, написанные на татарском языке. Под этим названием они и хранятся в архивах. Но не безинтересно отметить, что язык грамот весьма отдаленно напоминает язык современных ногайцев. Весьма отдаленно. Весьма отдаленно. Аңыз ма? Ну, Ярслан Балбекович тарихшы. Соны язып қойсында архивлерде сақталған татар тілінде деп. Болды, басқа сөз керек туы. Ну, анау не болса деп. Вот, сол. Міне, кім білсін оны? Ол тоқса, кім білсін туыл. Міне, бұл сөз, міне, мынау соңғы сөзі, сен білесің Трипавловтың Ногайская история Ногайской орды деген книгасы. Вот онда қара разделін алып, тілдің ақында, культураның ақында, язудың ақында, как раз оға таянатты, таянатты, айтады. Вот айтады, Трипавлов айтады.
Вот язык этих грамот совершенно напоминает, справедливо Качаков отмечает, что язык этих грамот совершенно отдаленно напоминает язык современных нагайцев. Но айларын документлеры бәрісті, ну, бәрісті болмаса да, біркесеклері шыққан. Оны 84-ші жыл шығардылар, оны 95-ші жыл, 2006-шы жылдарда шығарды. Басовский книги последовательно России с нагайской ордой. Орша шықты ол книгалар. Орша шыққан книгады, сен де оқым, мен де оқым, оны сөздіксіз. О қағытларды оқып болмайсың, не десе, аңламайсың ол сөздерді. Көбісі сөзді, орыс тілінде болған сөздер, 16-шы өмірде болған сөздер, оларды біз аңламаймыз әлі. Вот. Ендігі 16-шы өмірде ноғай тілінде сөйлеген әдемдерді біз 400 жылдан соң қайтып аңлаймыз. 100 жылдың ішінде оң манекен түрленістер болады тілде. Сол көрі айтпаған болса, Трипаловта анауын жазып ақ. Көресің бе? Вот сол көрі... Әлімнің айтқан сөзі бек икон, міне закондай ол. Ашы, вот сол көрі... Осыларда ол тайнарлар ашы. Оны соң бір араб жазуында жазылған тарих қағытлар, оны қазақ қазақша оқып шығармау болады. Қарашай қарашайша оқып шығармау болады. Татар татарша оқып шығармау болады. Әзірбайжан, әзірбайжанша шығармау болады. Ол араб жазуымен жазылған қағытлар. Не десе, онда агласовкалар жоқ, доқатлар жоқ. Қайсы сөзді, егер мен деп оқитын болсам, сол екі сөзді татарлар сөз үшін оқияқ, мен деп оқияқ. Ол сол көрі, елбетте, біз өкінішке сол тарих қағытларды, оригиналларды, оригиналлардың ақында Трипаловта жазады, бар оригиналлар, мен оригиналлардың ақында үш оригиналды фотокопиясын Качакаев маған берген, мен оны өкінішке мұнда әкеле алмадым, қағытларым арасында бір жерде тұрылар олар. Оларды қарағанмын мен, олардың тілі ақында жазып, оларды қолданғанмын мен құлығымды. Сол көрі 16-шы өмірде жазылған, 17-шы өмірде жазылған біздің тарихи қағытларда тілдер, тіл ол әлгі ноғай тілі туғыл. Вот сол көрі міне мынау затларды жазбаға керек туғыл еді деп менің есіме келеді. Ну, не дегендігі, оны сон бүйірді тәрхілік қағытларын сол оригиналларды біздің тәрхілер шығарсы екен. Біз оны тілі яғынның қарар едік, біразды ендігі оқып болсақ. Оқып болмасақ, о дегі. Бүгін келген тәрхілер сол затты етпе егеріклер. Ну, әлігі заманда біздің тіліміз, тілге қайтыққан заманда, біздің тіліміз әлі халқыға керек тұр. Ол шет тілі болып саналады. Еміне соғы көрі, тілді сақлаудың ақында біз дәйтек болса, бізге ең бастеп тазан оғаша ойламай керек, ең сөйлемей керек. Тазан оғаша деймін, мен айтпаймын, қарстырып-құрстырып сөйлемей керектің ақында, тазан оғаша. От Фазел апасы жазылып айтыққан бір сөзі бар маған. От біздің бір кесек жазушылар түрікшіден шеті жазадылар. Оғалай дегенде, ол айты, орысша ойлайдылар, орысшадан оғаша көшіреді, оны соң жазадылар. Осы өгірі міне біздің әлігі, біздің мүлетіміз орысша да ойламайды, оғайша да ойламайды, екі оның ортасында. Осы өгірі тілді сақылының ақында біздің әрбіріміз ол тілді үйрену, қайдан білейін бар сәтті, әйелден басылады. Качакаев айтақ заманда, Качакаев біздің просвещениядың ақында да жазған мақалалары бар. Еміне ярқыландырдың ақында айтамында, мәріптің ақында деп айтар, ескі оғай тілмен. Онда да, вот міне, біздің Дептюкомскеде Восход газетасы шығатты. Восход газетасында, как раз, міне, 70-ші жылларда оның статиясы шыққан сонда. Сол көрі, қай жақтан алып қарайық, ноғай тілін терген заманда тарихшы Качакаевтың құлықларын біз өтіп, оны қой ескермейік деп кетіп болмаймыз. Сол көрі, міне, бүгінгі заманда Өшім әскерді үйкін біздің Биарслан Балбековичтің аты да қайтарадан айтылмай керек, көп айтылмай керек, бөтенді тәрхілер оны қолланадылар, и қолланияқылар. Сол көрі оның мәнесі біздің қалғымыздың яшауында икон орында тұтқан ем тұтады.
менім аңлауымша. Сау болыңыз, мынадай икон бек мәнелі сұрауды да көтереміз біз бүгін. Ем сондай әдемді естелігін міні бүгінгі бізім халықтың есіне тағы да салып, оның қайда әдем, кім болғаны бізім халқы үшін соны. Тағы да біргері айтқанымыз, соны есімізге түсіргеніңіз үшін сау болыңыз. Бағалы қараушылар, бүгін бізім студияда қонақта белгілі, бізім Ноғай тілдің тергеушісі, филология ілмілерінің кандидаты Имам Иманезович Каракаев болды. Яқшылықпен көрсек.